қараша қандай күн? Ұлттық валюта күні, иә. Енді мына алтын сандықтан ұлттық валюта күніне біз 15 минут өзімізді пайдаланып не білеміз, иә? Сол сұрақтарға жауап бере ойыңыздар, ала ойыңыздар. Қандай сұрақ келді? Бірінші оқимыз, сосын жауап береміз. Ала ойыңыз. Кімге? Малика, сұрағың болса? Ұлттық теңгеміз қашан енгізілді? 1993 жылы 15 қарашада. Дұрыс, керемет. Теңге туралы мақалмат айтыңыз. 100 теңгең болғанша 100 досың десең. Керемет. Тағы бар ма? Теңге туралы мақал-мәтелдер. Тағы. Қандай сұрақ келді? Банкноттарға қандай тарихи тұлғалар бейнеленген? Иә, валютаға қандай тарихи тұлғалар бейнеленген? Иә. Кімдер? Абай Құнанбаев. Иә, ең бірінші 93 жылы 15 қарашада ұлы тұлғаларымыз бейнеленді. Дұрыс. Абай Құнанбаев 20 теңге болды, сосын Әл-Фараби. Сүйінбай Аронұлы 3 теңгеде тұрды, иә. 5 теңгеде Құрманғазы бейнеленді. 100 теңгеде кім тұрды? Әбілқайыр хан болды, иә. 93 жылдары ең бірінші осы ұлттық валютамызға тарихи тұлғалар бейнеленген еді. Ал Ұлпанай, сенің сұрағың қандай? Теңгенің символы қандай? Тәуелсіздік. Осы Қазақстанның таңбасының. Иә. Бірінші оқы сұрағыңды. Тыңдаймыз ба? Теңге күніне өлеңдерді жатқа айтты. Иә. Ақшаң болса қалтаңда шалқайып жүре ала алмай, өзің зор санама, дос қадірін білмесең.